Ал Австралияның шығы шағалауында сёрфингпен айналысатын 40 жастағы ер адамның ажалы акуладан келді. Жыртқыш балық оған суы таяздау жерде шабуыл жасаған. Оқиға Байрон Бэй қаласында болған. Жақын маңда жүргендер ер жігітті жағаға алып шыққанмен ауыр жарақаттанған, қансыраған ол сол жерде жан тапсырды. Айта кетейік, Австралияда биылдың өзінде акула шабуылынан 4 адам құрбан болды.